أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون الصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلون لكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون Ұрсат болса, жаназа намазын түсіруге Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай Қажытағанұлы хазіреттің өзі келіп отыр. Алла тағала жаназамызды, дұғамызды қабыл етсін. Алла ұстазымыздың жатқан жерін жайлы, топырағын торқа, иман жолдас қылсын деп дұға қылайық иншалла. Аузу биллахи минаш-шайтаниррожим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Асарахымды ерекше мерімді Алла Тағаланың атымен бастаймын. Барлық мақтау және мадақ бүкіл әлемдердің Раббысы Алла Тағалаға тән. Сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммедке салауат пен сәлемдер болсын. Қадірлі жиылған қауым, ел ағалары, ғалымдар, момын мұсылмандар, баршаңызға ассалому алейкум деп Алладан амандық тілеймін. Жаратушы Жаббар Хақ баршамыздың ниетімізді тілегімізді қабыл етсін. Алла Тағала қасиетті Құрани Кәрімде Аузу биллахи минаш-шайтаниррожим. Йарфа'иллаху аллазина аману минкум валлазина утул илма даражат валлаху бима таъмалуна хабир. Садақаллахул азим. Алла Тағала қасиетті Құранда дәрежесін көтеремін дейді. Кімдердің? Алланың алдында Аллаға иман еткендердің. Кім Аллаға сенсе, Аллаға иман етсе, Алла Тағаланың алдында оның дәрежесі жоғары болады. Және де кімге Алла білім берсе, кім білімді болса, кім ғалым болса, оның дәрежесі Алланың алдында жоғары болады екен. Аллаға сансыз шүкірлер, сансыз мақтаулар болсын. İman etken pendesinin qatarına qosqan üçün. Jäne osınday ğalım ustazlardı bergen üçün. Allah'a sansız şükürler, sansız madaqtar bolsın. Osı jamaqat sabında el ağaları, aqsaqallarımız tur. Bes vaqt namazın qaza etpegen, elge nasihatın aytıp jürgen. Bilim yoluna ayanbay qızmet etken Абжаппар ағамыз бастаған талай осында үлкендер тұр.
Sansызбай Шайх бастаган талай ғалым имамдар тұр. Осы момын мұсылмандармен бірге болған сіздер мен біздер әрине бақыттымыз. Бірақ әрине бүгін кішкене көңіліміз түсіп, жүрегіміз босады. Өткені тірі дәстүр болған, тірі біздің ислам діннің көркі болған ұстазымыз Алланың шешімі мен фаниден бақиға аттанып бара жатыр. Маған дейінгі ұстаздар уағыздарында ұстазымыздың ерекшелігін айтып өтті. Біз кезінде Ташкентте оқып жүрген кезімізде жазғы күні Абдулла Жолдас ұстазымыздың ұсынысы менен жазғы демалыс уақытында білім жетілдіргісі келетін шәкірттерге арнайы Табақсайда оқу ұйымдастырды. Табақсай деген Бостандық ауданында ауыл бар. Сол жердегі мешітте, сол мешіттің жанында бізді орналастырып, жазғы уақытта біз дәріс алдық. Осында бізбен оққан талай шәкірттер тұр. Осы жаназа сабында. Сол кездегі көрген білгенімнен бір үзінді айтатын болсам, күніге оқысы құптан намазынан кейін жамағатқа уағыз айтатын. Сол жердің ақсақалдары бір күні: «О ұстаз, осы мешітке имам болыңыз» деді. Сонда Абдулла Жолдастың айтқаны: «Мен Германияға барған кезімде конференцияда сөз берген едім. Мен өле өлгенше шәкірт тәрбиелеп кетем деп едім. Сондықтан мен шәкірт оқытам» деп еді. Осы уәдесін орындады. Соңғы сәтіне дейін уағызын айтты, шәкірттерін тәрбиеледі, кітаптарын жазды. Күні бүгінге дейін қандай жағдайда болса да бірнеше рет қатты ауырып емделсе де шығат келет ауырмаған адам сияқты отырып кітаптарын жаза берді. Дінге деген махаббаты біздің ұстазымыздың осылай етті. Алланың рахматы пайғамбарымыздың шапағаты болсын. Дәстүр дегенім қазір әрине қазіргі уақытта Абдулла Жолдас сияқты ұстаздарымыз өте қажет. Қазақтың салт-дәстүрін жетік меңгерген, дінді терең оққан кісілер қазіргі таңда өте қажет. Біздің ұстазымыз осында екі жақты терең білген ғалым кісі. Алла рухын шат, жатқан жерін жәннат етсін. Қадірлі жамағат, Құранда, хадистерде білімге қатысты көптеген дүниелер айтылғанын баршаңыз жақсы білесіздер. Білімділер, ғалымдар, ол пайғамбарлардың ізбасарлары, пайғамбарлардың мересқорлары. Осында тұрған талай ұстаздар, имамдар сол жолда жүргендер. Қасиетті Құрани Кәрімде Аллаға бойсын, пайғамбарға бойсын, араларыңнан шыққан басшыға бойсын деген аяттың тәфсірлерінде арамыздан таңдалған басшыларға бойсын және араларыңдағы ғалымдарға еріңдер деген бойсыныңдар деп те тәпсірлеп ғалымдарымыз айтқан. Қадірлі жамағат, мінекі осының барлығы Алланың ғалымдарға берген сыйы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисінде Алла адамға жақсылықты қаласа, оған дінді терең түсіндіру дәрежесін береді. Яғни, ілім білім береді дейді. Алланың жақсы көрген адамдары ғалым болады екен. Алла тағала ұстазымыздың алдынан жарылқап, өз мейірімін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның шапағатын нәсіп етсін. Біздің мемлекет басшысы, қадірлі Қасым Жомарт Кемелұлы, имамдар форумында Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы 30 жылда елдің ынтымағына, ел бірлігіне үлкен үлес қосты деп айтқан еді. Осы ұстаздарымыздың да ел бірлігіне, ынтымағына, елдің иманды болуына үлкен үлесі бар. Алла тағала сол сауаптарын өзіне нәсіп етіп, жәннаттік орында Алла нәсіп етсін. Қадірлі жамағат, ұстазымыз
Осы өмірде сіздерге қалжыңдасып, қат сөз айтқан жері болса, кеңшіліктеріңізбен кешіруді өтінеміз. Ұстазымыздың сіздерден алған ақшалай, заттай қарызы бар ма еді? Қарыз болса, өтейін деп тұрған мінекей артында ұлы тұр. Қадырлы жамағат, Алланың әмірімен ұстазымыз Жолдасұлы Абдулла Шамсия күнтізбесі бойынша 77 жасында, Қамария күнтізбесі бойынша 79 жасында фәниден бақиғаттан бара жатыр. Алланың рахматы пайғамбар шафағаты болсын. Қазір қадірлі жамағат жаназа намазын оқимыз. Білесіздер, жаназа бұл дұға намазы, тілек намазы. Жамағат жиналып келіп, Алладан арамыздан дүние салған бауырымыздың жағдайын сұрау үшін жиналатын намаз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам бізге үйреткен дұғасында арабша білгендер арабшасын оқырсыздар, білмеген кісілер үшін о Алла Тағала осы пенденің жақсылықтарын өзің арттыра көр, кемшіліктер болса кешіре көр деп тілеңдер деді. Осы дұғаны жасап Аллаға құлшылық етейік. Алла баршамыздың дұғамызды қабыл етсін. Рұқсат болса жаназа намазын оқиық. Айюхаллазина аману истаину бис-сабри вас-сала. Инна Аллаха маас-сабирин. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون Аллаху акбар. Дұға тілегімізді Алла Тағала өзің қабыл ете көр. Ұстазымыздың Алла рухын шат, жатқан жерін жәннат ете көр. О Раббым, Алла өзіңнің мейіріміңді нәсіп ете көр. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның шапағатын нәсіп ете көр. Алла Тағала өзің жақсылық назарымен қабылдай көр. Жақсылықтарын арттырып, кемшіліктерін кешіре көр. Артында қалған жақындарына көркем сабыр беріп, өмірлеріне береке бере көр. Жамағатымыздың баршамыздың дұғамызды бізден өзің қабыл ете көр. Амин. Аллаху акбар. Қадірлі жамағат, қандай адам еді ұстазымыз? استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين
اَلَّذ۪ينَ اِذَا اَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ اُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّنْ رَبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ.